Даңқты палуан Қажымхан Мұңайтпасұлының жамбасы жерге тиген өлкенің спорты дамып келеді. Ағымдағы жылы Ордабасы ауданында 40-тан астам спортшы облыс жүлдегерлері атанып, күміс және қола медальдарға ие болған. Міне, осынау жетістіктердің барлығы жаттықтырушылардың қажырлы еңбегінің және спортшылардың жетістікке деген ұмтылысының арқасы деген аудан басшысы жеңімпаздармен жүздесті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа арнаған жолдауының бірінде спортта, оның ішіне бұқаралық спортты дамыту пирамидаға айналу қажет. Осыдан чемпиондар шықса, оның негізінде біз сау әрі саналы ұрпақта мықты ұлтты қалыптастырамыз деген болатын. Спорт елдің мерейін асырып, абыройын тастатын сала. Тәуелсіздік жылдары еліміздің спортшылары халықаралық ірі жарыстарда топ жарып, көк туымызды асқақтатып, еліміздің атын әлемге таныта білді. Спорттағы жетістіктерімізбен қазірде мақтана аламыз деген Нұрбек Бадырақов топ жарған азаматтардың еңбегіне сәттілік тіледі. Қазіргі біздің ауданымызда Қазақстан Республикасында еңбек сіңген 11 жаттықтырушы шықты. 3 спорт қайраткері, 22 әлем жеңімпазы, 19 Азия жеңімпазы, 25 әлем және Азия чемпионаттарының жүлдегері, 130-дан астам спорт шеберлері шығып отыр. Спорт саласындағы осы жылға көрсеткіштеріміз жаман болған жоқ. Атап айтар болсақ, ұлттық құрамаға 10 спорт енді. 13 спортшымыз Қазақстан Республикасының жеңімпазы болды. 9 спортшы Қазақстан Республикасының жүлдегері атанды. 11 спортшымыз облыс құрамасына енді. 18 спортшымыз облыс жеңімпазы болды. Сіздерге жақсы табыс, жақсы жеңістер тілеймін. Рахмет. Аудан тұрғындары салауатты өмір салтын қалыптастыруға, бұқаралық спортты дамытуға мол үлес қосып келеді. Тұрғындар спорттың 24 түрі қамтылған секцияларға барады. Аталған секциялар бүгінде 10 ауылдық округті қамтыған. Статистикаға жүгінсек, ауданда 5800-ден астам оқушы спортпен тұрақты шұғылданады екен. Әрине, бұл жақсы көрсеткіш. Оларға барлығы 176 жаттықтырушы қызмет көрсетуде. Осы ауыр атлетика спортымен айналысып келе жатқанына 10 жыл болды. Кішкентайымнан 2012 жылы Алматы қаласынан бастағам осы спорт. Ауыр атлетика спортын. Осы 10 жыл болды. Қазір жеткен жетістіктерім Қазақстанның 12 дүркін Қазақстан чемпионымын. Және де жастар арасында Азия чемпионымын. Одан кейін пазрослы үлкендер арасында Азия чемпионатының 2-ші орын алғам. Одан кейін осы соңғы чемпионат мерада 2-ші орын алдым. Күміс медаль осы. Дақыласы алдағы мақсатым 2023 жылы сол әлем чемпионаттарында, чемпионат Азияларда чемпион болып, дақыласы үздік спортшы атанып, және де олимпиадаға осы жолдамаларды алып, 2024 олимпиадаға қатысып, чемпион болып, дақыласы арманым. Самбо күресінен спорт шебері, сосын байбой самбодан спорт шебермін, белбеу күресінен де спорт шебермін. Алдағы мақсатымыз енді келесі жылы Қазақстан чемпионы, Азия чемпионы, әлем чемпионы болу, олимпиада чемпионы болу. Соған енді дайындық үстіндеміз көп. Барлықтарыңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Барлық спортсмендерге жеңіс тілеймін. Тек Қазақстанымыздың көк туын, көк байрағын желбіретіп жүре берсін. Қазіргі таңда ауданда 236 спорт ғимараты мен спорт нысандары жұмыс жасап келеді. Оның ішінде 2 стадион, 2 спорттық кешен, 16 футбол манежі, 154 ашық спорт алаңшалары, 62 спорттық зал бар. 2021 жылы Қажымхан ауылдық округі Қажымхан ауылына мәдени спорт кешенінің құрылысы басталған. Аталған нысанның құрылысы келесі жылы жалғаспақ. Сонымен қатар 2023 жылы Қажымхан ауылдық округі Темірлан ауылындағы Самал Мөлтек ауданынан жаңадан спорт кешенін салынады деп жоспарлануда. Мақсат Тоқсанбай, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.